Оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш қаласында өтіп жатқан ғұламалар кеңесінің 15-ші отырысы басталып та кетті. Бас мүфтидің төрағалығымен өтіп жатқан алқалы жиында шариғаттың сан қилы мәселелері мен мазмұны терең, өзекті тақырыптар күн тәртібіне қойылды. Атап айтсақ, 3 күнге созылатын ғылыми бас қосуда ғұламалар кеңесіп, бірнеше діни мәселелерге қатысты пәтуа береді. Олар лизингтің үкімі, құрсақ ана болудың шариғи үкімі, пластикалық ота жасау, түйенің зәрін емдік мақсатта қолдану, отбасыдағы ер адамның міндеттері және мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсету секілді пәтуалар. Түске дейін созылған жиыннан кейін бас мүфти бастаған бір топ ғұламалар ұстаз Әбдісаттар Смановтың шаңырағына жол алды. Арнайы қарсы алған ағасы Әбдіжаппар Шәкірұлына бас мүфти көңіл айтты. Сондай-ақ марқұмның зиратына барып Құран бағыштады. Сарыағаш медресесі де назардан тыс қалмады. Жол бастаған Әбдіжаппар Сманов медресенің қазіргі жүріп жатқан құрылысымен таныстырды. Болашақтағы жоспарларын да айтты. Бас мүфти сонда білім алып жатқан шәкірттерге батасын берді. Бүгінде Сарыағаш медресесінде 400-ге жуық шәкірт діни білім алуда. Сарыағаш медресесі медресе колледж мәртебесін алған алғашқы діни орындардың бірі. Смановтар негізін қалаған бұл медресенің тарихы әріден басталады. Алла разы болсын, бұл медресені жүргізіп осы деңгейін көтерген азаматтың біреуі өзіміздің ағамыз, ғұламалар Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ғұламалар кеңесінің мүшесі Әбдісаттар Сманов ағамыз еді. Осы көп жылдан бері осы медреседе қызмет етті, медресенің директоры болды. Жалпы бұл медресенің болашағы өте зор. Сарыағаш медресесінің мына жерде 180-ге жақын қыз балаларымыз да оқып жатыр. Алла жаса Қазақстан бойынша барлық медреселеріміз осы бір жылдың ішінде медресе колледж деңгейін алады деген ниеттеміз. Имамын білімді ғалымды шығару үшін ол үшін жаңағы медресе колледж болып оның жаңағы оқу деңгейі өте жоғары болу керек. Сол кезде ғана Құдай қаласа Қазақтан үлкен ғалымдар шығады.